алтыннан жасалған таудың үстінде отырып, аш-жалаңаш отырғаным өтірік па? Дубайды 4 есе орайтын. Bir Атыраудың мұнайы Дубайды 4 есе орайды екен. Ал Атыраудың халқы батпақтап отыр. Атыраудың массасы мен батпағы әлемге әйгілі ғой. Атыраудың массасы анау бір арық қушиған қыздарды көтеріп алып қашатындай маса. Мысалы, Жаңаөзенді көрдік қой. Жаңаөзенге барғанда еңіреп жыладым мен. Қан төгілген жер. Жаңаөзенде менің туысқаным тұрмайды. Қан бойынша. Бажаларым тұрады. Бірақ ол кезде бажаларым емес еді ол кезде. Жаңаөзенді көріп мен еңіреп жыладым ана жерде. Осы ма мұнай шығатын Жаңаөзен? Осы ма мынау Ақтау мен аңсаған Каспий осы ма? Анау Жаңаөзеннің халқы әрбір үйін тіпті туалетін алтыннан жасап, әрбір кірпішін ит қорасына дейін алтыннан соғатын жер ғой анау деген. Ана мысығына тамақ беретін ыдыс аяғына дейін күмістен жасап, ит қорасын алтыннан жасайтын жерде жасап жатыр ғой Жаңаөзеннің халқы. Бірақ сол жердің халқы Советский, Хрущевский 60 жылғы камышный, каркасный үйде тұрады екен. Шіріп тұр, құлап тұр, қурап тұр, көшесі тасталған. Ал сен Арабтың мұнайын барып көр. Американ, міне Тексаста мұнайда жүрміз, бір видео жариялаймын жуырда. Анау мұнай қазғыш құдықтардың қасында жүріп түскен видеоларымды. Бұл жерде мұнайдың егесі емес, сырттан арып ашып келген қара жұмысшы үнді Пакистан, жаңа Палестина, Ирак, жаңа Мексикалық, Кубалық. Қара жұмысшы не істейсің деймін. Мен не істейсің, сен мұна дөңкүйген жұртты қайдан мініп алдың деймін ғой. Дөңкүйген, ана біздің қазақтың ана мақтаншақ байлары, ана ұры-қары қарақшылар мінетін джиптер бар ғой, ұры-қары